Міне, кешегі болған жағдай, бұл дұрыс, жақсы болмады. Ондай болу керек емес-ті. Бұл не деген сұмдық? Құдай тыныштық болсын. Еліміз, жұртымыз тыныш болсын. Халқымыз тыныш болсын. Мына президентімізге рахмет. Мына ішкі істер жұмысшыларына, мына участковыйларға, генералға, бәріне рахмет. Рахмет. Хабарлап тұрады. Біздің көшелер мына бәрі тыныш, бәрі жақсы. Құдайға шүкір. Бұдан былай тыныштық болсын, жақсылық бола берсін. Мына жігіттерге рахмет. Біздің участковыйларға рахмет, бәріне рахмет. Көршілер бәріміз ынтымақ менен, жақсылық менен өмір сүріп жатырмыз, айналайын. Шымкент, мына қаламыз тыныш болсын, бүтін Қазақстанымыз тыныш болсын.